Армысыздар, қадірменді ағайын, Алатель арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжімұханова. Елімізде кәсіпорын қызметкерлерінің вакцинациялануын тексеру үшін рейд жүргізу алгоритмі бекітілді. Мониторинг топтар енді тексеретін кәсіпорындардың қызметкерлерінің тізімін талап етеді. Егер қызметкерлер арасында медициналық қарсы көрсетілімдері жоқ және ПТР анықтамасы жүрген адамдар анықталса, мәліметтер шаралар қабылдау үшін СЭС органдарына жіберіледі. Толығырақ келесі сюжетте. Өңірдің жедел штабы отырысында облыстың бас санитарлық дәрігері кәсіпорындар қызметкерлерінің вакцинациялануын тексеру үшін қандай алгоритмдік рейдтер жүргізілетінін айтты. Енді мониторингтік топ бұрын белгіленген талаптардан басқа бірінші компонентті вакцинацияның болуында тексеретін болады. Объектілерде оларға вакцинацияланған қызметкерлердің тізімі және екпеден босату туралы құжаттар берілуі тиіс. Ал мониторингтік топ мүшелері ашық қосымшасы арқылы қызметкерлердің мәртебесін іріктеп тексере алады. Жасылдан басқа мәртебесі бар қызметкерлердің жұмыс орнында болуын растаған жағдайда және вакцинациясы жұмыс орнында болуға құқық беретін құжаттары болмаған жағдайда. Мониторинг тобы нақты осы адамдарды көрсететін материалдарды жасайды және оларды ұйымға жібереді. Санитарлық эпидемиологиялық қызмет органдары кейіннен шешім қабылдау үшін дейді. Қостанай облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басшысы Ермұхамед Дәулетбаев. Егер мұндай жағдайлар анықталса, бастапқыда СЭС жұмыс берушіге ескерту жібереді. Ал егер факты қайталанса, жұмыс берушіні әкімшілік жауапкершілікке тарту мәселесі қаралады. Жалпы бүгінде облыста бірінші компонентпен 309 мың адам егілді. Бұл облыс халқының 61%-дан астамын құрайды. Екінші компонентке келетін болсақ, оны 268 мың 275 адам немесе халықтың 53,1% алды. Бейімбет Майлин атындағы аудан, Амангелді ауданы, Әулекөл, Қостанай, Жангелдин, Жітіқара, сондай-ақ Арқалық қаласы екінші компонент бойынша өте нашар жұмыс жасады. Бірінші 13 қыркүйек аралығында ковидке қарсы вакцинациялаудың қысқа мерзімді жоспарының орындалуына сәйкес 52 мың адамға арналған осы кезеңдегі жоспармен 12 300 адам вакцинацияланды. Яғни орындалу пайызы 23,7% құрайды дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Архимед Мұхамбетов сонымен қатар айдың басынан бастап ашық жобасына қатысушылар саны 1978-ге немесе 41%-ға артқанын айтты. Вакциналған адамдарды демалыс күндері сауда орталықтары мен ұйымдарға емін еркін кіргізіп қоймай, басқа да жеңілдіктер беру. Бір нұсқасы жасыл мәртебесі бар адамдарға бұқаралық спорт және мәдениет шараларға қатысуға рұқсат беру. Осы туралы ел үшін егілемін қозғалысының мүшелері мәлімдеді. Қаламызға қонаққа келген азаматтық белсенділер басқа бастамаларды да ілгерілетуде. Енді олардың екпетөл құжатын сатып алған қазақстандықтарға рақымшыл жасау туралы идеясын ведомствоаралық комиссия қарайтын болады. Пандемияға қарсы күрес жөніндегі азаматтық штаб белсенділерінен құралған жұмыс тобы ел үшін егілемін Қостанай облысына сапармен келді. Қоғамдық белсенділер, заңгерлер, шығармашыл адамдар мен басқа мамандықтардың өкілдері бір мақсатты біріктірді. Ел тұрғындары вакцинация және жалпы коронавирус туралы шынайы және сенімді ақпарат алуға көмектесу. Сондықтан олар контент дайындайды және оны әртүрлі сайттарға орналастырады. Олар дәрігерлермен де жұмыс жасайды. Олар үшін жетекші мамандардың қатысуымен вебинарлар ұйымдастырылады. Қоғам белсенділерімен түрлі идеялар ұсынылуда. Мысалы, олар қазір COVID-19-ға қарсы вакцинацияланған адамдар үшін қосымша жеңілдіктерге қол жеткізуге үміттенеді. Бұл арада демалыс күндері сауда орталығына барудың жалғыз артықшылығы бар. Біз әрине демалыс күндерімен шектелмеуіміз керек. Бұл жұмыс күндері қосымша уақыт болу үшін бұл іс-шараларды ұйымдастыру. Мүмкін мемлекеттік органдардың рұқсатымен бұқаралық іс-шараларға, мысалы спорттық шараларға, жасыл мәртебесі бар адамдарға концертке қатысу. Бұл вакцинацияны әртүрлі жолмен ынталандыру керек. Біз дәл осындай шараларды талап етеміз. Мәжбүрлеу емес, екпе алған адамдарға қолдау көрсету, дейді азаматтық топ қатысушысы заңгер Серік Биркамалов. Қоғамдық қайраткерлер ұсынған ең шулы бастамалардың бірі жалған екпе төлқұжатын сатып алған қазақстандықтарға рақымшылық жасау туралы ұсыныс болды. Олар мұндай адамдарға жауапкершілікке тартылмай ақылы негізде екпе алуға мүмкіндік беруді ұсынады. Журналистерді бұл ұсынысты үкімет қабылдай ма деген сұрақ қызықтырды. Төлқұжатқа рақымшылық жасау мәселесі де қарастырылуда. Бұл мәселе ведомствоаралық комиссияның қарауына енгізіледі. Онда біз тек ведомствоаралық комиссия мүшелерімен шешім қабылдаймыз. Мүмкін мен жасырмаймын, келесі аптада нақты шешім болады, дейді Қазақстан Республикасының премьер-министрлігінің баспасөз қызметкері, комитеттің ресми өкілі Ержан Байтанаев. Белсенділер қазақстандықтардан екпеден бас тартуының басты себебі ақпараттың төмендігі екенін атап өтті. Осыған байланысты олар барлығын тек сенімді ақпарат көздеріне сенуге шақырады. Блогерлердің пікіріне емес, медицина саласында білікті мамандарға сену. Сондай-ақ мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша коронавирус 2020 веб-сайты мен телеграм-каналы құрылды. Онда барлығы
ақпарат күн сайын таңғы 5-тен жаңартылады және әркім барлық ақпаратты, барлық сұхбаттарды, барлық түсініктемелерді, брифингтерді еркін ала алады. Тікелей эфирлер де бар, дейді Қазақстан Республикасының премьер-министрінің баспасөз қызметкері, комитеттің ресми өкілі Ержан Байтанаев. Сондай-ақ Қазақстанда жақында egu.kz бірыңғай ақпараттық ресурсы іске қосылды. Онда тек коронавирустық инфекцияға қарсы вакцинация туралы ғана емес, жалпы ұлттық вакцинация күнтізбесінде бар барлық вакциналар туралы барлық маңызды және сенімді ақпарат жинақталады. Ал онда орналастырылған ақпарат барлығына қол жетімді. Отбасы банкте тұрғын үй несиесі бар қазақстандықтар салықты үнемдей алады. Бұл мүмкіндік бірнеше жыл бұрын салық кодексіне енгізілген өзгерістердің арқасында мүмкін болды. Құжаттарды жұмыс берушіге тапсыру арқылы сіздің табыс салығыңыздың мөлшері азаяды. Қостанай қаласының мемлекеттік кірістер департаменті бірнеше жылдан бері бұрынғы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі отбасы банкінде несиесі барлардың салықты аз төлеуге құқылы екенін облыс тұрғындарына еске салуды жөн көрді. Бұл жағдайда салық кодексінің 349 бабына сәйкес сіздің жалақыңыздың несие бойынша сыйақы мөлшеріне тең сомасы жекеменшік табыс салығына жатпайды. Бұл ретте салық органдары сыйақы бойынша мұндай салық шегерімін тек республиканың жеке резиденті қолданатынын баса айтады. Салық төлеуші өтініш беруі, оған отбасы банк ипотекалық несие шартының көшірмесін қоса беруі, еңбекақы төлеу кесесінің көшірмесін, төлем туралы түбіртектің көшірмесін, банктен үзінді көшірмені қоса беруі және бәрін жұмыс берушінің бухгалтериясына тапсыруы қажет, дейді Қостанайдың мемлекеттік кірістер басқармасының басшысы Жанна Тұрғанова. Қостанай мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары мысал келтіреді. Егер сіздің жалақыңыз 120 000 теңге болса, жекеменшік табыс салығы 6550 теңгені құрайды. Ал сіз қолыңызға 101450 теңгені аласыз. Енді біз ай сайын банкке 21 000 теңге сыйақы төлеу қажет болған жағдайда несиені ескере отырып ЖТС есептейміз. Отбасы банк клиенттері үшін табыс салығы 4450 теңгеге тең. Қолыңызда 103550 теңге болады. Айырмашылық аз ғана 2100 теңге, бірақ бір жыл бойы үнемделген сома 25200 теңгені құрайды. Мұнда кесте ай сайынғы төлем бар. Егер 100 000 төлем болса, сыйақы графигі бар. Негізгі қарызды төлеу бар. Сыйақы банк өзіне 60 000 алады, ал 40 минус сыйақы. Бұл банктің бізден алатын сомасы, дейді Қостанайдың мемлекеттік кірістер басқармасының басшысы Жанна Тұрғанова. Сонымен қатар, егер сіз бұл артықшылықтар туралы білмесеңіз және оларды қолдануға өтініш бермесеңіз, бұл маңызды емес. Өтінішке несиені қайтарған кезеңді көрсетіңіз, бірақ соңғы 2 жылдан артық емес. Ал жеңілдіктер қолданылмады. Бұл жағдайда сіздің жұмыс беруші салық органдары атап өткендей айырманы қайта есептеуге және қайтаруға міндетті. Білім сапасын жақсарту, оны бәсекеге қабілетті ету және оқу бағдарламаларын қазіргі өмірге бейімдеу. Бұл тезистерді мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында айтқан. Президент сондай-ақ жалақыны көтеру мен білім беру үдерістерін цифрландыру туралы сөз етті. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры атап өткендей, мемлекет басшысының айтқандары елдің білімін дамытуда үлкен қадам жасауға мүмкіндік береді. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры Алма Досжанова елбасының халыққа соңғы жолдауында еліміздегі білім беруді дамытудың маңызды және өзекті мәселелері туралы айтатынын баса айтады. Қасым Жомарт Тоқаев пандемиядан кейін экономикаға назар аударды. Мұнда кадрларды дайындау сапасын арттыру маңызды болып саналады. Білім беру жүйесінде жұмыс жасай отырып, біз экономикалық дамудың адам ресурстарының сапасымен байланысты екенін түсінеміз. Бүгінде біздің бөлім 2025 жылға дейінгі даму жоспарын түзету шараларын жүзеге асыруда. Біздің міндетіміз Қостанай облысындағы басымдықтар аймағын дамыту, инженерлік техникалық кадрларды көбейту, дейді. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры Алма Досжанова. Алма Досжанова сондай-ақ елбасының педагогикалық кадрларды даярлау сапасын жақсарту жөніндегі тапсырмаларын бүкіл білім беру жүйесінің негізгі ретінде маңызды деп санайды. 2019 жылы педагог мәртебесі туралы заң қабылданды. Жалақы 25%-ға өсті. Ал биылғы қыркүйекте жоғарғы оқу орындарының оқытушыларының жалақысы қайта қаралады. Үш жыл ішінде мұғалімдерді одан әрі қолдау үшін үкімет қосымша 1,2 триллион бөлінді. Мемлекет басшысы өз жолдауында мұғалімдер арасында бәсекеге қабілетті орта құру керектігін айтады. Бұл мотивация жүйесі, қашықтан оқыту формасы жалпы білім беру сапасының нашарлағанын көрсетті. Және біздің бөлім деңгейінде материалдық базаны нығайтуды да, ынталандыруды да қамтымайтын дағдарыстан кейінгі іс-шаралар жоспары құрылды, дейді Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры Алма Досжанова. Мемлекет басшысы білім сапасын арттыру қажеттілігіне, соның ішінде оқу бағдарламаларын жаңа заманауи шындыққа бейімдеу арқылы назар аударды. Ал бұл тұрғыда Алма Досжанованың айтуынша, адам жаңа тенденцияларға ілесіп қана қоймай, бір қадам алда болуы керек. Қостанай өңірлік университетінде оған көп көңіл бөлінеді. Мысалы, барлық деңгейдегі бағдарламалар жаңа мамандықтарды көрсету үшін түзілген.
320 теңге. Бұл бұйылғы оқу жолында Қостанайдағы мектеп оқушыларының ыстық тамағының бағасы. Жақын арада оның құнын арттыру жоспарланбаған. Мектеп оқушылары асханаға арнайы кесте бойынша барады. Ал буфеттерде кезекке тұруға рұқсат етілмейді. Қостанайлық мектеп оқушыларының қалай тамақтанатынын және тамақтың сапасы туралы тілшіміз баяндайды. Өткен оқу жылының сәуірінде 30%-ға өскен мектеп асханаларында ыстық тамақтану бағасы жаңа оқу жылында өзгеріссіз қалды. Баласының мектепте толық тамақтануын қалайтын әрбір ата-ана 320 теңге төлеуі тиіс. Бұрынғыдай әлеуметтік осал санаттағы оқушыларға тамақтану тегіні. Бұл сома қаланың барлық мектептеріне бекітілген. Біріншіден бізде әлеуметтік қорғалмаған санаттағы балаларға ақысыз тамақтану туралы келісім шарт бар. Биылғы оқу жылында олардың саны 1335. Бұл бірден 11-ші сыныпқа дейін 1277, оған қоса мектепке дейін сыныптар дейді. Қостанай білім беру ұйымдарының қызметін қамтамасыз ету бөлімінің сектор басшысы Татьяна Степанова. Мектеп асханаларының ас мәзірі әртүрлі, оған бірінші және екінші тағамдар, салаттар мен жемістер, компоттар мен желе кіреді. Оны ұлттық тамақтану институты жасады. Бізде барлық мектептер үшін бірдей мәзір бар, бірақ азық-түлік қызметін көрсететін тамақ жеткізуші айына бірнеше рет мәзірді өзгертуге құқылы. Бірақ мұнда әлі де баса назар аударылады. Мұнда егер олар ата-аналардың өтініші бойынша, егер олар әр мектепке бар қамқоршылар кеңесіне ата-аналар қауымдастығымен және азық-түлік жеткізушісімен келісімге жүгінсе, біз оларға назар аударамыз. Балалардың қалауымен мәзір өзгереді. Әр мектепте шамалы сәйкессіздіктер болуы мүмкін, дейді. Қостанай білім беру ұйымдарының қызметін қамтамасыз ету бөлімінің сектор басшысы Татьяна Степанова. Карантиндік шектеулерге қарамастан ата-аналар комитетінің өкілдері бұрынғыдай неке комиссиясының құрамында мектеп асханасына бара алады. Ыдыс-аяққа қарап, оларды көзбен бағалап қана қоймай, мектеп мәзірінен бірдеңе жасап көре алады. Балалардың өздері қалай тамақтандырылатынын және аспаздардың дәмді пісіретінін айтуға қуанышты. Сондықтан олардың пікірлеріне сенуге болады. Котлетпен макарон, капуста, кисель мен нан береді. Бізді жақсы тамақтандырады. Өте дәмді, көптеген бәліштер болады, түрлі сорпалары, бал қосылған бәліш те жейміз. Өте дәмді, қазір салқын компот та берді. Мен оны жақсы көремін. Мектеп асханасына бару кестесі әртүрлі сынып оқушылары әр уақытта келетін етіп жасалған және олардың арасындағы байланыстар барынша азайтылды. Жоғарғы сынып оқушыларына ыстық бәліш, шай мен компотты қуана сатып алады. Айтпақша, нан өнімдерінің бағасы қолайлы. Жақын арада мектеп асханаларында ыстық тамақтың құнын көтеру жоспарда жоқ. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.